қазақ еліне үлкен алғысымды, рахметімді айтам. Және еліміздің президенті Қасым-Жомарт Кемелұлының қолдауының арқасында спортқа деген және мемлекет тарапынан жасап жатқан көмектің арқасында, сенімнің арқасында Аллаға шүкір бүгін міне тарихи сәт. Елімізде жақсылық атамыздан кейінгі екінші қазақтың шыққаны. Мен осы спорт жолында көп деген еңбек еттім, терімді төктім. Осы арманыма қол жету үшін барымды салдым. Бұл оңай келген жоқ. Көп деген ағаларымызға рахметімді айтам. Үлкен алғысымды білдірем. Бүгінгі жеңіспен, бүгінгі эмоцияға толы жеңістермен бүкіл қазақ елін қуанттым деп ойлаймын.